Ерлікке тағзым. Отты жылдары жердің жайы елдің қамы деп кеудесін оққа тосқан соғыс ардагері Сауранбай Қалдановтың үйінде сауапты сеңсерілді. Игі тірлікті жаңадан құрылған Қаратау аудандық әкімдігі қолға алды. Жастармен бірлескен бастама аясында қарияның үйіне жөндеу жұмыстары жүргізілді. Курск Калинин облысының Луки қаласының жауығынан азат еткен ардагер 1944 жылы Минск түбіндегі шайқаста ауыр жараланады. Әскери госпитальде емделіп, елге оралған соң қара жұмыстан да тартынбады. Совхоздың сиырын бақты. Шынжыр табанды тракторды тізгіндеп, табаны күректей 40 жыл еңбек етті. 90-ның төріне шыққан қария қазір төсек тартып жатыр. Ал бітерістің қасына келген жақсылар жөндеу жұмыстарын бастап кетті. Шымкент қаласы Қаратау ауданында 47 Ұлы Отан соғысының ардагері тұрады. Мына ұлы жеңістің 70 жылдығына байланысты қазір ауданымызда ерлікке тағзым атты акция өтіп жатыр. Осы акцияның аясында қазір біз екі Ұлы Отан соғысының ардагерінің үйіне күрделі жөндеуді жүргізіп, 12 үйге ағымдағы жөндеуді жүргізіп, одан бөлек Сайрам, Шапырашты және Тасса елді мекендеріндегі тұрғын алаптарындағы ескерткіштерге жөндеу жұмыстарын жүргізетін боламыз. Жастар жағы есік терезені сырлады, жер аударды, сондай ақ баспананың тозығы жеткен шатырын жаңартты. Бүгін Сауран атамыздың үйінде үйін жинастырып, краскілеп, шөптерін аударысып, бар қолдан келген барлық көмегімізді көрсетудеміз. Және де барлық сәтті өтуде, және өте қызықты. Ұйымдастырушы топ тағда екі қарияның үйін жөндеуден өткізбек. Бұл жұмыстарды жеңістің 70 жылдығы мерекесіне дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Гүлмира Оңласбек, Әли Мәлік, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.